амин қышқылдары деп молекулаларында амин тобы nh 2 мен карбоксил тобы COOH бар азотты органикалық қосылыстарды атайды амин қышқылы молекуласының моделі амин тобы радикал карбоксил тобы амин қышқылдары табиғатта кең тараған және олардың жүз елуге жуық түрлері табылған амин қышқылдарын нәруыздарды гидролиздеу өнімдерінен бөліп алады немесе карбон қышқылдарына амин тобын енгізу арқылы алуға болады амин қышқылдары суда жақсы еретін түссіз кристалды заттар олардың көбінің тәтті дәмі бар амин қышқылдарының маңызы ерекше зор өйткені олар тіршілік үшін маңызды рөл атқаратын нәруыз молекулаларының құрамына кіреді нәруыздар альфа амин қышқылдарының пептидтік байланыспен цо нш байланысқан қалықтардан тұратын үлкен молекулалы табиғи қосылыстар пептидтік байланыстар бір амин қышқылының карбоксил тобы екінші амин қышқылының амин тобымен әрекеттескен кезде түзіледі цо so, нш атомдар тобы пептидтік немесе амидтік топ деп ал көміртек пен азот арасындағы байланыс пептидтік немесе амидтік байланыс деп аталады синтезделетін үлкен молекулалы қосылысты полипептид деп атайды